Ассаламу алейкум, менің бұл видео үндеуім депутат ринат Зайтыпқа қатысты кеше өзінің тәңіршілге берген сұхбатында айтыпты қазақстанда 80 пайыз мұсылмандар намасқандар алаяқ депті сіз кешіріңіз ринат сіз айнаға қарап емес айналаңызға қарап айтып жердіңіз, ау бұл жауабыңызды кезінде халық қосановқа алданатын кезде бұл қосаныптың өзі бізді лақтырып кетсе алдап кетсе не дейміз деген кезде мына мемлекеттен гөрі қосановқа алданып көрейік деген өзің сөзің бар ол видео видеоң да осы әлеуметтік желіде тұр сонда сен білдің ғой қосанттың иә сені лақтыратындығын сен емес бүтін қазақтарды лақтыратындығын білдің 80% пайыз намазхандар алаяқ болатын болса сен 100 пайыз қазақты лақтырған қосановпен бірге ол сен сондықтан кімнің алаяқ екендігін бірінші өзі айнаға қарап адам біліп алу керек қараңыз ал екінші осы бүтін қазақстандағы намазқандардан 80% пайыз сізден кешірім өтінеміз сенен вернее менен жасым кіші сенен кешірім өтінеміз сен халықтың алдына шығып осылай жала жапқандығың үшін кешірім сұра ал егер кешірім сұрамасаң ақынсың ғой енді түлкі бұлаңға салып мен он сексен пайыз дегендегі мынан нәрсені ниет еттім былай айттым былай айттым деп шұбыртуың мүмкін әңгімені бірақ кешірім сұрамасаң біз сені орныңнан алуға күш жұмсаймыз күш жұмсағанда шағымданамыз біз орманда тұрып жатқан біз зайырлы мемлекетте тұрып жатырмыз иә депутаттық мандатыңнан алуға біз күшімізді жұмсаймыз ол бірінші мәселе ал енді екінші мәселе біздің үніміз жетпеуіміз мүмкін біздің сені орнынан алып тастауға күшіміз жетпеуі мүмкін бірақ құдай құдіретті ғой ғалымдарымыз айтады егер біреу біреуге зұлымдық қылатын болса иә зұлымдық көрген адам ана адамға жауап беруге қауқары жетпесе әлсіздік танытса дейді онда ана зұлымдық көрген адамның жауапшысы зұлымдық көрген адамның тарапынан алла жауап береді дейді ал алла жауап берген кезде қалай болады халің осыны да ойла сондықтан біздің саған орнынан алып тастауға күшіміз жетпесе онда біз тарапымыздан иншалла саған алла жауап береді сондықтан халықтың алдына шығып иә қазақпен мұсылманды айырып болмайды қазақ дегенде мұсылман дейді көзімізге мұсылман дегенде қазақ елестейді сондықтан 80 пайызы мұсылмандардан емес бүтін қазақтан осы видео үндеу жасап бүкіл бүтін халықтан қазақиядан кешірім сұрауыңды біз талап етеміз алла сақтасын біз айтпаймыз ғой бір депутат бір жерді жеп депутаттардың барлығы жемқорлар деп айтпаймыз ғой 80% пайызы жемқорлар деп айтпаймыз ғой сол сияқты 80% пайыз мұсылман жаңағы мұсылмандар сексен сен алаяқ дегенің үшін мұсылмандардың алдында жауап бер ал алланың алдында оның жауабын өзің бересің дінді ислам дінін ойлаған адам шынайы мұсылман болатын болса шынайы исламның өркендеуін қалайтын болса айс qb деген рэп орындаушы айтатын жиі сіз ислам дінін қабылдаған адамсыз ғой десе жоқ мойындамайды неге мойындамайсыз десе өйткені менің бойымда ұялатын нәрсе көп дейді да мен сондықтан мұсылманмын деп айтуға ұяламын дейді ертең басқа мұсылман менің қателігімді қайталамасын мен сізге факт айтайын қазақстанда жасалып жатқан алаяқтықтардың интернет басқа сексен пайызын жасап отырған қауым намаз оқитын қауым өтірік десе бетіме бассын тіпті қарапайым базарға барыңыз басқа жерге барыңыз біреу сақалын сипап тұрады біреу былай тұрады. алла деп тұрып адам алдап жатыр осыны түзетсін дінге жанашыр адамдар